Жол ережесін бұзбасаң, айыппұл төлемейсің. Жыл басынан бері іске қосылған сергек камераларының атқаратын басты қызметі халықтың қауіпсіздік деңгейін арттыру. Халық арасында ақылды камера аталып кеткен құрылғылар негізінен қандай заң бұзушылықты тіркейді? Жүргізушілерді толғандырған кейбір сұрақтарға тілшіміз жауап іздеп көрген еді. Сюжетті көрейік. Жол ережесін бұзып сергектің сергек бақылауына ілініп, айыппұл арқаласаңыз 7 күн ішінде 50% төлеуге жеңілдік қарастырылған. Яғни ұялы телефонға келген SMS арқылы немесе мекенжайыңызға келген ереже бұзу туралы хабарламаны алған күннен бастап 7 күн ішінде төлеуіңіз тиіс. Қолына алғаннан бастап 7 күннің ішінде. Мысалы, сіз бүгін жол ережесін бұздыңыз, сізге осы бір айдың ішінде біз әрең жаңа пошта арқылы ма, басқа арқылы ма әйтеуір жеткіздік. Сол жеткізген күннен бастап 7 күннің ішінде. Мысалы, сіз бүгін, мысалы, 1-ші қаңтарда жол ережесін бұзып қойдыңыз, сізге 15-ші қаңтарға жаңағы біз хабарламаны алып келдік, сол 15-ші қаңтардан бастап 7 күннің ішінде төлеуге болады. Жүргізушілерді ойландырған тағы бір мәселе қоғамдық көлік жолақтарына қатысты. Егер автобус жолағынан адам алып, немесе түсірсеңіз айыппұл арқалайсыз. Ал егер көлігіңіз бұзылып, жол жиегіне қоюыңызға тура келсе, әңгіме басқа. Егер де қандай да бір көлігіңізден ақау тауылып, қоғамдық көлік жүретін жолаққа қоюыңызға тура келсе, біріншіден 112 телефонына хабарласып, полиция қызметкерлерін шақыруыңыз тиіс. Соның негізінде Алматы қаласы полиция департаменті басшысының атына өтініш жазып, сергек тіркеген айыппұлды өшіртуіңізге болады. Жүргізушілерді жыл басынан бері қалада тәртіп орнағанын айтады. Көлік тізгіндегендер жылдамдықты асырмай, жол ережелерін бұзбауға азақ күнде дағыланып қалдық дейді. Тұрсықты енді, қанша көп аварияда болмай, жолда жүру ережелерін сақтайды ғой көбіміз. Көбісі машинелер тәртіпті жүретін болды. Бұрынғыдай енді нарушение жоқ. Байқап қалдық. Сергек болғаннан кейін скорость кім баспайды қазір. Ақырын жүретін мәселелер. Ақырын жүрген дұрыс қой. Аварияда азайды. Қалалық полиция департаментінің айтуынша, қоғамдық орындарға сергек камераларын орнатып беру жөнінде көпшіліктен ұсыныстары соңғы кезде көп түсе бастаған. Бұл мәселеде алдағы уақытта шешімін тапса, халық көп шоғырланатын жерлерге аталған бейнебақылау камералары орнатылуы мүмкін. Қоғамдық қауіпсіздік деңгейін арттыру мақсатында аталған жобаны тиімді пайдалану жұмыстары жалғаса бермек. Қуан Нұрақын, Қобылан Әлдейбеков, Алматы телеарнасы.